Сізді Бизнес Тим өз ісін жаңа бастаушы кәсіпкерлерге арналған «Бизнес негіздері» онлайн бағдарламасы бойынша оқу өтуге шақырамыз. Бұл өз кәсібін ашуды, өз бетінше жұмыс істеп, тұрақты табыс алуды жоспарлап жүргендерге арналған бағдарлама. Оқыту ақысыз жүргізіледі. Оқу бағдарламасы аяқталғаннан кейін тест аяқтаған қатысушыларға сертификат беріледі. Бизнес Тим бағдарламасының сертификаты сізге өз ісін ашуға және дамытуға грант алуға мүмкіндігі бар үміткер кәсіпкерлер арасында «Кока-Кола белестері» байқауына қатысуға құқық береді. Оқу «Кока-Кола белестері» жобасының ccb.kz сайтында ұйымдастырылған. Обучение организовано на сайте проекта Coca-Cola Белестері CCB KZ. Сайттағы ақпарат қазақ және орыс тілдерінде берілген. Информация на сайте предоставлена на казахском и русском языках. Қажетті тілге өту үшін сайт мәзіріндегі «қаз», «рус» түймесін басыңыз. Для перехода к нужному языку нажмите на казахский или русский язык в меню сайта. Оқуды бастау үшін ccb.kz сайтында тіркелу қажет. Для начала обучения необходимо зарегистрироваться на сайте CCB KZ. Сайт мәзірінде «Тіркеу» түймесін басыңыз. Для регистрации нажмите «Регистрация» в меню сайта. Ашылмалы формадағы барлық өрістерді толтырыңыз. Заполните все графы выпадающей формы. Форманың астындағы «Тіркеу» түймесін басыңыз. Нажмите кнопку «Регистрация» ниже формы. Осыдан кейін сізге электрондық пошта мекен жайын растайтын электрондық хат келеді. После этого вам на электронную почту придет письмо для подтверждения адреса почты. Хатты ашып, «Поштаны растау» қызыл батырмасын басыңыз. Откройте письмо и нажмите красную кнопку «Подтвердить почту». Тіркеу аяқталды және сіз оқу үшін веб-сайтта автоматты түрде жеке кабинет жасадыңыз. Оқуға жазылу тек бір рет жүргізіледі. Регистрация завершена, и у вас автоматически создан личный кабинет на сайте для прохождения обучения. Регистрация для обучения делается на сайте только один раз. Егер сіз тіркелгеннен кейін сіз сайтты тастап кетсеңіз және пароліңіз сақталмаса, сайтқа кіру үшін «Кіру» түймесін басыңыз. Если после регистрации вы вышли с сайта и ваш пароль не был сохранен, то для дальнейшего входа на сайт нажмите «Вход». Қысқа формадағы логиндерді толтырыңыз. Тіркеу кезінде сіз көрсеткен сайттың электрондық пошта мекен-жайы мен паролін енгізіңіз. Заполните короткую форму входа. Введите адрес электронной почты и пароль для сайта, которые указывали при регистрации. Форманың астындағы «Кіру» түймесін басыңыз. Нажмите кнопку «Войти» ниже формы. Тіркеуден кейін видео сабақтар сайттағы жеке кабинетте қолжетімді болады. После регистрации и входа на сайт вам доступны видеоуроки в личном кабинете на сайте. Сізді бағдарламамызда күтеміз. Нәтижелі оқу тілейміз. Ждем вас на нашей программе и желаем продуктивного обучения.